Армысыздар, қазақ елі! Біз Балқаш қаласы Әлихан Мусин атындағы Балқаш гуманитарлы техникалық колледжінің бастауыш білім беру бөлімінің ШК 19-9 тобының студенттері. Бірінші желтоқсан, Тұңғыш Президент күнімен барша қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймыз! 1 желтоқсан – біздің тарихымыздың жаңа ақ парағы ашылған күн. Президент ол – Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Нурсултан Абишевич Назарбаев – основатель независимого государства. President. He is the leader of the country. Президент ол – Қазақстан Республикасының тұңғыш басшысы. Президент ол – елінің жүрегі мен тірегі. Президент ол – татулығымыздың, береке бірлігіміздің, тұрақтылығымыздың кепілі. Президент ол – ұлтының ұланы. Президент ол еңбек жолы – жас қазақстандықтар үшін үлгі мен тағылымның мәртебесі. Президент ол – кемеңгер адам. Президент ол – тәуелсіздік тұғырына қондырған, елді ерлігі жеткен ұлт көшбасшысы. Президент ол – біртуар азамат. Президент ол – елмен бірге тар жол тайғақ кешкен жанашыр жан. Ауыр күнді артымызға тастауы, қиын сәтте қиындықтан қашпауы, тілім, дінім, ұлтым деп қайта көгерген Елбасымыз Нұрағаның бастауы. Туды ұстап, тура жолға түсірген, Нұр Отанның өмірін де түсінген, елім, жерім деп ұрандап тайсалмай, бір керемет жасады ау кісілік. Тұңғыш Президент күні Құтты болсын!